Облыстық тарихи мәдени мұралар тізіміне енген орта ғасырлық Қышқала шаһарының бүккен сырлары ашыла бастады. Оған қазба жұмыстарының барысында табылып жатқан тарихи жәдігерлер куә. Тілші бейнематериалында толығырақ. Бұл 13-15 ғасырларда өмір сүрген қала орны. 1243 жылдан бергі атауы Қышқала. Қышқала атауының себебі қала құрылысы күйдірілген қыштан құрылған. Жалпы аумағы 40-50 гектарды құрайды. Орта ғасырлық сәулет өнерінің жарқын үлгілері сақталған. Археологтардың айтуынша, өз тұсында шаһар келбеті сығанақ, сауран секілді сән салтанаты кескен шаһарларға парапар болған. Ескі қалашық Қызылордадан батысқа қарай 30 шақырым жерде Қоғалкөл ауылының маңында орналасқан. Қазіргі уақытта зерттеу екі нысан бойынша жүргізіліп жатыр. Біріншісі қаланың батыс бөлігінде орналасқан ғимарат. Оны мамандар Ахмет Яссауи кесенесіне ұқсас салынған мінәжат орны болған деп топшыласа, екінші қазба орны шаруашылық ғимараты болуы мүмкін деген болжам бар. Қос нысанның қабырғасы ой өрнекпен көмкерілген күйдірілген қышпен өрілген. Сондай ақ қала құрылысында өрнектелген қыштар мен түрлі түсті мозаикалар кезіктіруге болады. Құрылыс жұмыстарында қышты байланыстыру үшін әк суын араластырған батпақ қолданылған тәрізді. Қазба барысында табылған жәдігерлер қаланың қазақ хандығына тиесілі болғанын аңғартады дейді тарихшылар. Өздеріңіз тұрған жерде қазба бір деп аталады. Бұл 14-15 ғасырдағы кесененің орны болып табылады. Қазіргі жиналған мәлімет бойынша қаланы жергілікті қала тұрғындары бейбіт түрде белгісіз бір себептермен тастап кеткен. Түбінде мақсатымыз осы қалаға жақын, Қызылордаға жақын тұста сырттан келген қонақтарды қызықтыратын жақсы-жақсы нысандарды туристік объектіге айналдыру. Әуелі Қоңыратбаевтың қала аңыздары жайлы дерегінде бұл қала алпамыстың сүйген жары баршынды қалдырып кеткен шаһары болуы мүмкін делінген. Сондай ақ жазба деректерге сүйенсек, бір кездері бұл қала Баршынкент деп аталған. Бұрын жойылып кеткен дүниені қайта қалпына келтіріп көрсету халыққа ол өте маңызды. Мысалы Қышқаланың халқының өзі мысалға бұның айтады былай, ал тарихын, қандай құрылыстар болғанын бұны біле бермейді. Бұл тіпті әлі осы өңірде бұдан да басқа ондаған қалалар бар. Олардың бір көбісі есепке алынбаған. Ол деген сөз, мына қала бұның төңірегі әлі ұзақ жылдарға зерттелу керек. Сол уақытта ғана біз ғылыми негізде қаланың атын айтуымыз мүмкін. Келбеті келіскен қалашықтың тарих сахнасына не себепті жойылған жөнінде әзірге нақты дерек жоқ. Болжам бойынша сыр арнасы өзгеруіне байланысты халқы көшіп, қала қаңырап қалған болуы мүмкін. 15 ғасырдан кейін қала жайлы жазба деректерде ешқандай мәлімет кездеспейді. Зерттеу жұмыстары толық аяқталғаннан кейін көне шаһар бүккен талай сыр ашылар деп сенеміз. Бірақ аумағы 40-50 гектарды алып жатқан қаланы толық зерттеуге уақыт пен әлі де біраз қаражат керек дейді зерттеушілер. Айта кету керек, қазіргі таңда қолға алынған археологиялық қазба жұмыстарына аймақ басшысының тапсырмасымен облыс қазынасынан қаражат бөлінген. Әділжан Бердібек, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.